Армысыз асыл көрермен, бүгін ғарышкерлер күніне орай Юрий Гагарин көшесіне келдік. Қазір қала тұрғындарынан сұрастырып көреміз. Бүгін ғарышкерлер күні, сол ғарышкерлер күніне орай Юрий Гагарин жайлы бір ауыз сөз айтсаңыз, не білесіз? Білмейдекем. Білем, осы ғарышқа шыққан. Бірақ толық бір білмейдекем. Сегодня, конечно, день космонавтики. Юрий Гагарин, первый человек, который попал в космос. 61 год. 1961 год. 12 апреля. Полетел в космос. Что еще можете добавить? Ну что, он, мне кажется, он в Казахстане как раз приземлился, да? Да, этого Байконур? Нет, но с Байконура он взлетал, а приземлился тоже где-то в Казахстане, насколько я помню. Да. Все? Да, да. Спасибо большое. Да, по-моему, первый полет длился 60 минут. Минут? Да. Минут, 60 минут. То есть это на самом деле не так много. Он, мне кажется, два раза, два витка всего успел сделать. Что-то очень коротко. Вот, но в любом случае, первый человек посмотрел. Спасибо большое. Это правильно? Да, да, конечно. Знаете, сегодня какой день? Да, день космонавтики. Что можете добавить? Ничего. Да. Я с Байконура родом. Ага. Наш праздник. Юрий Гагарин, например, кем он был? Он был космонавтом первым. Что еще можете добавить про него? Нормальный человек. Знаете, кто такой извините. Юрий Гагарин? Да, космонавт. Мені көргендеріңіздей, біз қала тұрғындарынан Юрий Гагарин жайлы сұрастырып көрдік. Қала тұрғындарымыз азда болса біледі екен. жылы 12 сәуірде Мәскеу уақыты бойынша сағат 09:07-де Байқоңыр ғарыш айлағынан көптен күткен ұшу орындалды. Гагарин зымыран көтерілер алдында кеттік деп айғайлайды. Ал көп ұзамай алғашқы техникалық ақаулар туралы хабарлар келді. Сөйтсе зымыран есептелген нүктеден 100 шақырымға жоғары көтеріліп кеткен. Егер тежеу жүйесі істен шығып кеткенде, онда Юрий Гагарин жерге бірнеше аптаның ішінде оралуы мүмкін еді. Осы уақыт ішінде ол әуеде көз жұмуы мүмкін болды, себебі кемеде азық-түлік шектеулі болған. Ғарышта 2 сағаттай қалықтаған Юрий Гагарин жерге қиындықтармен қонды. Бір қызығы, Восток кемесі белгілі бір ауытқуына байланысты жоспарланған жерге қонған жоқ. Алайда ең бастысы, Юрий Гагарин қайткен күнде де ғарышта болып қайтты және жерге аман есен оралды. Юрий Гагарин жайлы сұрайын деген, кім болған? Бірінші ұшқыш. Сосын тағы да не қосарыңыз бар? Мен бүгін 12 апрель ғарышкерлер күні. Сосын болды. Рахмет көп. Бүгін қандай күн білесіздер ме? Пятница? Жұма? День космонавтики? Иә, соған орай. Не айта аласыз? Бірінші ғарышқа ұшқан кім? Шахида, ты знаешь такое, скажи, пожалуйста. Кто первый летчик? Гагарин. Гагарин. Ага. Ну вот, кстати, там он сидит. Кем был Юрий Гагарин? Жалко. Честно, не знаю. Шахида, только ты знаешь. Знаешь про Гагарина что-нибудь? Первый летчик-космонавт. Мне кажется, все достаточно. Да, ничего больше не знаю. Ничего не можем сказать. Когда кончишь? Бүгін жұма. Иә, қандай мереке? Бүгін үшінші күн ғой. Айтын үшінші күні. Одан бөлек. Одан бөлекті білмеймін. Бүгін ғарышкерлер күні. Иә, дұрыс. Мен оны ойламаппын. Бірінші ғарышқа шыққан кім деп ойлайсың? Гагарин ғой. 12 апрель, дұрыс. Юрий Гагарин жайлы не айта аласыз? Қандай ақпараттар білесіз? 34-ші жылғы. Сол Россияда туған летчик. Космонавт, все. Рахмет. Сау болыңдар. Знаете, сегодня какой день? Да, день космонавтики. Бірінші ғарышқа ұшқан кім? Ғарышқа? Ғарышқа кім ұшты? Гагарин. Если не считать белку и стрелку, ну как нам по истории говорят. Юрий Гагарин жайлы не айта аласыз қосымша? Қандай ақпараттар білесіз? Насколько мен қанша білем, ол летчик-испытатель болды. Бірінші ғарышқа ұшқан сол кісі болды. Қай жерден ұшқан? Байқоңырдан.